Аға, осы жаңалықта бір түс көрдім. Елбасы туралы, Назарбаев туралы. Түсімде Назарбаев өліп кеткен. Қасындағы адамдар шулап жатыр, не істерге білмей жатыр. Қасындағылар. Я жасырайын дейді, я жасырмаймыз дейді. Бұшыт болып жатыр айналасын. Ол не білдіреді аға? Ол осыны менде осыдан бір ай ма, бір жарым ай бұрын таң алдында осындай менде өзім селк етіп ояндым да, Назарбаев өліп қалды деп хабар айтқан да. Тұра қалдым да, сосын нәпіл оқып тұрадым, Алла тағала Назарбаев өмір көр деп елбасы. Сосырадым да. Неге мен ең осы қазақ халқында сол елбасының шыныменен өлуін қаламайтын адам бір менмін да. Оның артында не тұр? Айналып келгенде ата жолын соттатқан Назарбаев, ата жолын тұралатқан Назарбаев, қазақтың дәстүрінен өткенде ол сол қана тұрған бәріне қызмет жасады, қол қойып бар заң. Осы біздерді ата дәстүрін тұралатып, қазақты өзінің жерінен ажыратып мәңгүттенуге себепші болған Назарбаев. Бірақ мен сол қосы ата қаншама осындай күнібі соңын сүйіп жүргенде де мен талай Назарбаевпен мен кездесіп талай осы аяндарымды айттым ғой, осы елбасшылардың алдында да әйтеуір соған жол көрсетіп оған бір сондай бір ата жол туралы айтып ылғи кейіннен ажырап қалды. Сонда мен өкіндім, сол кезде ойлап жүрмін, бұл шынымен Назарбаев енді сол мына кездесірім деген түсінбей қалады. Аян арқылы түнде түсімде сөйлесіп шыған Путинмен де осындай бір нелер, оның бәрін айтып жүрмін ғой енді. Сен қайталаудың қажеті жоқ, сөйтіп сөйтіп жүріп менен сол бір жалғанша екен дедім да, кейіннен үзілді де ол енді ол кезде не қылды, алтыда сосын алтыда мына ата жолына үнемі теріс шешім шығарып отыратын, алдын алып отыратын осы елбасы. Бұндай қу, бұндай сондай айлакер елбасы әлемде жоқ та. Мына 100 қадам, 5 қадам қарап отырсаң осының бәрі біздің рухани өміріміздің теріс жағын алып отырады, алдын алып отырады. Енді аферист мировой. Енді сол ғой, өткені ол не? Ибілістің ең жоғарғы қызметшісі ғой. Мен енді өткенде тағы да айттым ғой, егер де сол елбасы табыр бір бөлек бір қадам жасса заңша оған таңғалуға болмайды деп мен соны айтып жүргенмін. Сол сондай кеше енді не болды, мынау қазақта қазір рухани даму жаңғыру басталды ғой. Абылай хан атаның басын көтерілменен мына еркектердің потенциясы артып жатыр, еркектердің су не жатыр. Сонымен мына ойшылдық не қылады, ана арамыздан білім бірте бірте оны әлем бәрі қанатқанда ертең мұқтаж соған кеп келеді. Өйткені мына дауна ауру әртүрлі ауруалы Абылай хан атаның басынан келіп қылады, мына ел білеушілер тығылып барып сол жерден зираттап солар жолдар қоңғарыла бастайды, дұрыс шешімдер шығады. Ел білеуге дұрыс шешімдердің бәрін сол Абылай хан атаның басынан беріліп жатыр бір тығырыққа тіреген кезде. Енді қазір қазақ халқындағы бүкіл мына жүрегі ауырып жатқандар бар ғой, жүрегі ауырып жатқандардың бәрі Қабанбай батырдың басына барып түнеп не қылатын болса, кішкене операцияға жүрек ота жасай, жүректі ауыстырамын деп тұрғандардың бәрі анау неше түрлі тамырға не жатқан солардың бәрі өзіне жазып кететін болады. Бұл құдіретті түсіне бастайды, сонан әлемнің өзі қарай бастайды. Иә, қазақ елінде сондай бір жазылатын орын ашты ғой деп. Өйткені неге ол жер осы уақыттың Алла тағала бізден жасырын сақтады ғой Қабанбай батырдың, сол жерден Алла тағала нұрын беріп жатыр. Осындай жағдайға біз енді келгеннен кейін рухани бұл жаңғыру ғой енді айналып келгенде. Қазір елде тыныштық басталды, ана қорқыныштар кетті, Қытайдың қорқынышы, Қытай жақтың бәрі жабылды мінекей. Бұның бәрі рухани жаңғыру ғой алға қарай мінекей. Бұл енді әрі қарай жылжи береді. Осыны алдың үшін мен Назарбаев аңдып жүрдім да, осы ерван Нұрсұлтан бірдеме қабылдау керек, бірдеме жасайды. Кеше ол әлемдердің бәрін бір жинап алды жан жақтан, өзін ұнататындарды шақырып алды да Астанаға. Сосын олар ол порядок үшін, бұның сенің арқаңда осындай болып отыр Қазақстан деп пайдаланып отыр ғой енді. Құдайдың берген тыныштығын көрдің ба? Менің ана жазған қабылдаған 100 қадамменен менің реформаның осының бәрі Тоқаевтан емес, бұның бәрі мен жасағам деп қасына ана Дариғасын отырғызып қойды да, сөйтіп ана әлемді қабылдап мақтанды. Мен күлдім. Көрдің ба қалай? Тағы ана шахмат ойын сияқты, маған өзі көрсеткен осындай шахмат бір қадам жасайды деп. Ход каньон дейді оны айтқан кезде. Сондай жасап отыр да, бірақ соған тағы көрсетті, сол аттың жасаған жүрісінің өзі қате болады деп. Бұл да ойымыз. Сондықтан мен бұл неге бұл жерде былай болып тұр. Егер де Назарбаев осы қалпымен өліп кететін болса, мына ақымақтар қуанып отырады да, жоқ, ол Назарбаев кететін болса қазақ бір жүйеден ажырайды, міне алады. Бұл Назарбаев дүрісін кейінгі мына басшыларға үлкен қауіп төнеді, яғни ібіліс қуанады. Өйткені Назарбаев енді қазақ халқын дозаққа сүйреуші ақыретте қызметші болады. Бұл деген өте қауіпті. Қазіргі осы тірі жүргеннен ол ақыретке осылай кеткен бізге өте қауіпті.
өткен ертең біздің балдарымыз аңыз қырады. Билік көтін. Қалайда сол мына тузаққа, сол қызмет әбіліске солай Алла тағы бұйрық болын. Ол бір безгіл мезгілге дейін ұнылатта, сосын барып, басқа бір елден Назарбаев пайда болады, міндет түрде. Ол да осындай реформа жасайтын болады да, қарама қарсы. Яғни әлемді азғырады. Әлемді дүниеге байлайды. Өйткені бұл дүниенің кілті Назарбаевқа беріп қойдығанды. Дүниенің кілтін әбіліс Назарбаевқа беріп қойды. Шындығында сөз, қазақ соның арқасында біз не болды. Бұл да бірақ біз үшін керек болды дүние үшін, дүниен жинау үшін. Сондықтан қазір қалайда Назарбаев өлмеу керек. Назарбаевтың денсаулығын тілеуіміз керек. Ол қалайда өз не қылып, мына қара жіптен арнап ертеңгі біздің мақсат Арыстан бабаның басына бар құрбан шалдың бірінші тілек, мен осы Назарбаевқа тілеймін да. Бірінші тілек. Өліп қалған не білдіреді? Өліп қалған деген ол рухани өлу деген. Мен соны рухани өліп, сол рухани өліп, ол шешімден шығара бастаса, бұл жерде қазір қалғандарың, ананың бәрі көбісі, бұл қазір арыстан ғой. Яғни қазіргі Назарбаев өліп, жанарып, оянады, сонда ол шешім шығара бастаса, сол кезде әбіліс жеңіледі тылсымда. Әбіліс жеңілді ма? Мен не істеп қойдым деп ойлады ма? Иә, не істеп қойдым деп, ол қалай да соны енді... Ленин сияқты, что мы натворили деп? Иә, енді ол қу ғой өте. Ол енді соны осында ешқандай өгізілмейтін, арбасылмейтін сонда шешім шығаруға мәжбүрлейді ел билікті. Осындай болған кезде, отырған қазіргі осы қазақ біз өйтеміз, партиямен бүйтеміз деп отқандарың бар, бұлар шиверлер арасында қасқырлар да бар. Оның да айтқанда шиверлер, сосын отырған қандендер, масқаптың бәрінің кінәбінің үргізіп қойып отқандарың бар. Бұлардың бәрі өзін өзі құлақ болады. Олар жеңіп қалады. Егер де Назарбаев өліп, жазатайын өліп кететін болса, менде қарсылас қалмайды да, ол қызық емес. Менің ең басты осы ата жолынан бергі бірінші қарсыласым Назарбаев та. Менің арманым да сол ауылдың алдына барып, тізерлетіп Құран оқыды оны. Назарбаевты. Кешірім сұрады. Әңгіме айтып кетіп келеді да, әңгіме болғанда бір пословица сияқты. Нельзя недооценивать силу противника дейді. А противник айналып келгенде бәрімізге сол шайтан. Иә. Енді қара, мысалы, өте білімді бізді асып тұратын шайтан. Бәріміздің противнигіміз шайтан. Яғни нельзя недооценивать силу противника. Мен енді сол шынды, мен оны қарсыласым болғанда, ол мен туысқан сияқты, қазір мен туысқандай ол өткен ол өз Құран бағыштамайтын шығар. Дариғада мен күніне нешемізді намаз оқимын. Мен соны міндетті түрде Назарбаевқа, Әбішке Құран бағыштап отырмын. Өткен неге? Мен жауымды солай ұстап отырмын да. Ол маған қарсы шығалмайды, өйткені өзінің аруақтарына шапыраштықтан бастап, мен Құран бақыштап отырмын. Мен қаруым ғой Құранын. Сөйтіп отырмын, енді қазір жағдайда, егер де ол Назарбаев өліп қалатын болса, қалғандарын оп-оңай құлата салу деген. Ол қашан есін ана жақтан әбіліске қызметке тұрған, бірақ кейіннен қаралып шалып кетеді. Бұл таң сосын екінші жағынан бұл енді өзінің осынша уақыт ата жолын ол құлатуға көмектесіне алып та, қалайда ата жол жеңісін соны мойындату керек. Бір сөгезде біздің қазақтың мына ел басқару жүйесінде вирус болмайды. Ел басқару жүйесін көрдің ба? Бұл біраз уақытқан біздің балдарымызға бір көмек болады. Сондықтан мына халықтың атқынған олардың оны өлім тілеу болмайды. Өлім тілесең сен соны жамандығын аласың. Өмір тілеу керек та. Мінекей. Қазір осы жамандығы өлсін дейік. Иә, жамандығы өлсін деп дейік. Сондықтан сол Назарбаев мен үшін ең бір қазіргі онан басқа менде кейін шында бір не қалмады, өйткені әбіліс кім десе мен бірінші Назарбаев таңдаймын да, не істеп жатыр, не сөйлеп жатыр. Әбілістің қандай амал жасайды дейсің, мен Назарбаев пен соған ергендердің десін қарап отырамын да, маған әлем қызықтырмайды. Мен не болып жатырған биліктен, қандай бір тіршіліктер болып жатырады ғой, сол не үшін болып жатырған біліп отырамын. Иә, мен сол Назарбаев арқылы бұның әбілістің қандай қадам жасайын деп отқан, мен де алдын алып біліп отырамын да. Бұл маған үшін бір кітап қой, сондықтан ағайындар маған да көмектесіңдер, сұраңдар елбасын ұзақ жасасын деп, көмектерің болсын. Шында ол шын бол, мына иман көңілден айтып жатқаным. Мен сол өлмеу үшін мен ертең соны құрбандық салып, осындығын тілеуге Алла тағаланың алдында, осы ата жолын қауым, соған тілетуге мен бармын енді. Жақсы. Енді Назарбаевтың жаман жағы өлсін де, жақсы қалсын. Иә, сол өзін ақтап алып шықсын сөйтіп, халықтан кешірім сұрасын, Алла тағаладан кешірім сұрасын. Оны неге өлтіруге? Әйтпесе ол ертең отырған ақымақ, тұрған Дариғаны да құртайын деп отыр да. Енді оның тағы бір дәліне
Олдың жақсы... Өзі кетпей, ол деген ұрпақтарын қосып кетеді. Енді кімнің ұрықтың, әркім, әр еркек адам өзің ұрықын, ұрықының дәрежесін қандайын білгісі келсе, ол бірінші ана қызына қарасын, сосын жиендеріне қарасын. Мен ұрықымның әлсіз екенін мен қызыма қарап берем. Өйткені қызым бәрі қанша деген мен шариғатқа, оған деген әлсіз болды, ана бір жаманшылыққа, ана біздің құдағайымызда шайтан, ана жағыда шайтан, қоғамда оны ана шашын қиып, шалбар киген соң көлпетеді. Мен бар кезде қорқат, бәрін жинағат, мен қазір жоқпын, солай болын, онсыз да көрінді. Сөйтіп, ана бүкіл майын артына жинап, көңіл артына кеп, сонда қызымның өзі. Бірақ қарап отырмын, жиендерге қарап, бір жағынан көңіл бал, өйткені, мендегі өзімнің жоғалтып жүрген, балдарымнан таба алмайған нәрсем, ана жиендерде тұр. Енді менің бар арманым, бәрі қызым қаншамен азғындаса да, мейлі қызым не қылса да, түбі жиендер өздері мына кәмелетке толған кезде, тікелей маған нағашыға жалғанады да, менің ұрқым соларды бейнеленеді. Міне, енді демек, менің қалай өмір сүргенімді ертең қалған халық болсын бәрін тергейтін дәрежеге жетеді ұрпақтарым. Сол кезде менің қандай отмам жиендеріме қарап бағалайтын болады. А, мына бұл кісі шындан өмірден дұрыс өткен екен деп. Мен балдарым арқылы емес, өйткені оның аралас болып тұр ғой. Өйткені әйелім де үлесі бар ғой, әйелім үлесі көп қонды. Менің жиендер арқылы бағаланады, ұлдар арқылы. Енді Назарбаевты қарасаң, Рамзан рухының терістігін қарасаң, ана Айсұлтаннан көріп тұр ғой. Айсұлтан неге болып тұр? Ана Дариға. Айсұлтанда тағы да анасы, әке Замакен болып жүрді ғой. Ол деген бүлікке айналды. Бүлікке, бүліктің кәні, бүлікке шығады себебі неге? Ола, о балдар, ана нағашынан келген, Назарбаевтың ана әкесін жинаған қара қуат, жын қуатын көтерілмей отыр. Соны мына Дариға дұрыс болатын болса, шешелері дұрыс болатын болса, ондай ол азғындыққа баспас еді. Сондықтан мына қыздарының мінекей, Нұрсұлтанның қыздарының дұрыс еместігінен екі ортада фильтр жоқ, ана балаларға келіп тікелей жалған кетіп жатыр да, ана балдар сонан осындай жағдайға түсіп жатыр. Бұл психология болашақта дайындалады, дәлелденеді ғой. Сонда Назарбаев анау болса, қызынан туған балдарының жиендері андай болса, ол қандай ол рухани мықты болды дейді. Осының бәрі соған неге сондай Нұрсұлтан деп астанан оның атын неге өзгерттіңдер деген ертең айыптайды, көрініп тұр ашықтан ашық. Жиенің сенің анау өзіңнен қол салып, секіреңде сен халықты қалай порядочныйқан дегенсің. Соны Нұрсұлтанға айту керек қой. Әуел сен өзіңнің тұқымыңды құтқара алмай жүріп, сен қазақты қайдан құтқарасың? Тәубеге келсейші Нұрсұлтан деп айтатын адамдар керек та. Тәубеге кел. Иманға кел. Сен көрдің бе ана қызыңның түрін анау тұрған? Анау тұрған ұрпақтарың, анау жиендерің түрін қандай? Сенен қандай сонда ұрпақ ұл бала болады? Болмайды ол.